14 жаска толган балаларга арналган. Кейіпкердің тұлғалық қасиетін ашып болмысына баған беретін емен жарқын хабары төріңізде. Қадірлі көрермен, біздің бүгінгі мейманымыз облысымыздың бас имамы Болатбек Абуов мырза. Болатбек мырза, емен жарқын хабарының төріне қош келдіңіз. Енді бізбен бүкпесіз сыр, риясыз әңгіме айтуға әзірсіз бе? Иә, әрине. Бүгінгі сізбен біздің әңгімеміз шынайы өрбейді деген сенім бар. Енді біз білеміз, сіз Египеттегі Нұр Мүбәрәк университетінің тәмамдағансыз, онда әуелі аудармашы мамандығы, кейіннен араб филологиясы мамандығы бойынша магистрлік білім дәрежесін алған екенсіз. Және де көп жылдар белесінде сол аталмыш университетте ұстаздық еткеніңізден және хабардармыз. Енді алғашқы сауал, сол сіздер дәріс алған кезде діни кадрларды әзірлеу, дайындау дейтін бір әдемі бағдар болды, иә? Бүгінгі күні аталмыш үрдіс қаншалықты жалғасын табуда? Жалпы өзіңіз сол оқытушы болған кезеңмен бүгінгі кезеңнің аз кем айырмашылығына тоқталып өтсеңіз. Енді мен жаңа оқып бітірген жоғары оқу орны ол Алматы қаласында орналасқан Египет Ислам Мәдениеті университеті. Бұл университеттің негізі енді ашылуы 2001 жылы ашылған. Сол кездегі бас мүфти профессор, академик Әбсаттар Дербісәлі ағамыздың мұрындық болуымен мемлекеттік комиссия құрылып, сөйтіп, жүгіріп жүріп, сол 2001 жылы ашылған. Бірақ бұның негізі ар жағында 93 жылғы мемлекет басшысының сапарымен сол кездегі Египеттегі үлкен Аль-Азхар университетінің бір филиалы болса Қазақстанда деп, сол тараппен, Қазақстан тарапымен екі жақ келісім арқылы дүниеге келген университет. Сол университетте оқып, біз бакалавр, магистратура, докторантураға дейінгі бағдарламаларды оқып бітірдік. Енді ол жерде мамандықтар, аударма ісі мамандығы бар, мен оқыған мысалы бірінші бакалавр, шетел филологиясы деген мамандықтар бар, ислам тануы деген мамандықтар бар. Сол дін тануы, теология деген қазір енді мамандықтар оқытылып жатыр ол жерде. Сол уақытта барып түсіп оқып бітірдік. Енді қазіргі таңда енді бакалавр, магистратура, докторантуралар бойынша оқытылып және диссертациялық кеңес республикалық, ислам тану, дін тану мамандығы бойынша диссертациялық, докторлық диссертацияны қорғайтын кеңестер біздің сол университетте жұмыс істеп тұр осы кезде. Ол да енді міне дамып жұмыс істеп жатқан белгісі деп ойлаймын. Сондықтан оқып жатқан кадрлар енді биылғы білуімше бір ислам тану мамандығының өзіне 600-дей бала түскен. Мысалы, 600-ке болашақ имам болатын балалар мысалы. Соны таңдап сол мамандықты барып түсіп отыр сол жерге. Енді ол деген енді үлкен жетістік. Осылай оқытыла беретін болса, жалғасын таба беретін болса, қазіргі таңда енді әлде де кадр тапшылығы бар ғой. Ол тек қана бұл ислам тану басқа мамандықтарда емес. Мынау үзбей келе жатқан, кеңес дәуірінен келе жатқан мамандықтар бар мысалға. Медицина болсын, басқа сала болсын. Соның өзінде әлі кадр тапшылықтары жетіспей жатады. Әсіресе ауылдық жерлерде, аудандық орталықтан. Біздердікі енді кеше ғана пайда болған мынау мамандық келіп отырған. Сондықтан әлі күнге дейін кадр тапшылығы өте қажет, жетіспейді. Сондықтан енді әлде де сол оқып, көбірек оқып, бітіріп келіп жатса, жұмыстар дайын болып бізде. Енді сіздің ұстаздықтан бөлек осы ғылыми тұрғыда да ізденістеріңіз болғаны айқын. Магистрлық диссертацияңыздың тақырыбы қай тұрғыда болды, қандай ғылыми ізденістерге бой алдырдыңыз? Мысыр шаһарына барып өзіңіз білуіңізше көптеген зерттеу еңбектерін жүргізген екенсіз, иә? Айта отырсаңыз. Абу Ибрахим Исхақ Әл-Фараби деген кісі.
Ол кісі тіл маманы болған. Араб елдеріне барып, Шам өлкелеріне барып, діни білімін, араб тілін білімдерін жетілдірген. Содан келіп, отырарда, сол отырар қаласында отырып, Диван әл-әдәп деген арабтарға түсіндірме сөздік жазған. Сол кісінің, сол кісі объекті сол болды. Менің магистрлық диссертациямды сол кісіні зерттеп, сол кісінің еңбегі кесенесі. Ол кісінің енді біз білмейміз ғой, қай жерде тіпті ол кісінің өмірден өткен жылдары бар да, туылған жылдары белгісіз. Өткен енді ол кезде көп деректер жоғалып кеткен ғой, біздің енді отырардың өзі қандай жоқ болып кеткен қала. Сол жерде отырып ол сол арабтарға түсіндірме, араб тілінде сөздік жазған түсіндірме. Сол сөздігін 1947 жылы екінші дүниежүзілік соғыстан кейін Александрия библиотекасында ғылыммен айналысып жүрген Ибрахим Анис деген бір ғалым кісі сол қол жазбалармен айналысады, сөйтіп жатқан кезде бір қағаз тауып алдым дейді. Сонда қарасам Ибрахим Әл-Фараби деп тұр екен дейді. Мен ойладым, а бұл нәрсе Әл-Фарабидің бұл тіл туралы жазған бір еңбегі ма деп кейін зерттеп қарасам ол кісі басқа Ысқақ Әл-Фараби екен дейді. Абу Ибрахим Ысқақ Әл-Фараби деген басқа кісі. Сөйтіп сол кісінің еңбектерін алып ол кісі былай сөздігін неге түсіріп кітап қылып төрт том қылып шығарған. Сол еңбек турасында болды бізді. Соны таныту магистрлік диссертация. Қазақтың даласында қаншама ғалымдарымыз әлі құмның астында көміліп жатыр. Менің ұстазым да жетекшім де профессор филологиядан доктор Шәмшиден Керім. Ұстазымыз ол кісі мына Итқани, мына Иқан, оны мына Түркістанның қасындағы Иқан деген жерден Итқани дейді. Сығанақ, мына біздің қазақ хандығының астанасы болған Сығанақ қалашығынан шыққан ғалым Сығанақ. Қосама дейін Сығанақ туралы көп еңбектер жазды, зерттеді, тірілтті, былай айтқанда қол жазбаларды тірілтіп халыққа берді. Сондағы сол кісілердің бір араб елдерінде қорғалған диссертациялардан соңында сілтемелер болады. Сол сілтемелерін қарап отқан кезде Лейден қаласы, Нидерланд мемлекеті Европадағы, сондағы Лейден қаласы, Лейден кітапханасы. Сода жағы не қол жазба сақталған сол біздің бабаларымыздың. Сол сияқты мына Италияның Флоренция қаласы, Флоренция кітапханасында сақталған жағы қол жазбасы. Ол жақта да бар біздің бабаларымыз. Соларды біз Астана қаласындағы сол елдердің елшіліктері арқылы біз содан мен өзім жеке соларды алдырдым. Сол қол жазбаларды мына дискіге басқан. Сонда солардың кітапханасында біздің бабаларымыздың Европаның дамыған кітапханаларында біздің бабаларымыздың еңбектері тұр. Қол жазбалары сол жерлерде сақталып. Түпнұсқа күйінде. Түпнұсқасы бар болмаса көшірмесінің өзінде алып сол жерге қою мүмкін, бірақ сол нәрселерді біз алып соны пайдаландық, сілтеме алып. Сонда енді былай әлі көп зерттелмей жатқан нәрселер көп қой. Біз қазақ енді мынау кеше кеңес дәуірі бар, бір қатты теріс нелер саясаттар болды. Оның бер жағында енді сондай бір нәрселермен біз қазақ халқы бір ғылыммен айналыспаған, біліммен айналыспаған бір секілді бір қойдыңызден жүре берген халық секілді болып қалдық қой негізінде. Бірақ негізінде оқытылып келді негізі шын мәніндегі ілім білімнің қайнар көзі осы біздің бабаларымыздан. Болды, үлкен бабаларымыз болды бізде. Үлкен өткен. Жалпы мен неге тілге тиек етіп отырмын, сіздің мынау бас имам болғанға дейінгі кезеңдегі осындай үлкен білім ордасында айтулы білім алғаныңыз, ғылыми тұрғыдан бұл ізденістердің бойырғандығыңызды біздің білмейтін көрермендерге және бір паш ете түсу болды. Біз енді мынау бүгінгі күні әлеуметтік желінің қарқын алған кезеңі, көптеген оқырмандардан бізге мынау әлеуметтік желідегі парақшаларымызға хаттар келіп түседі. Соның ішінде мен осы жақында Емен жарқын хабарының келесі кейіпкері бас имамымыз Болатбек Абуов деген кездері бірнеше көрермен осы сіз жайлы білгісі келіп сауалдар жолдады. Одан бөлек өздерін толғандырып жүрген сұрақтар бар, соларды да қойып кеткім келеді. Жалпы бүгінгі күні ең бір өзекті болып тұрған мәселе мынау өзін танысам ғана емес, алланы танысам дейтін адамдар осы діни бағытта кейде абдырап қалып жатқаны жасырын емес. Соның ішінде мынау кейбір діннен сәл пәл ағымы бөлек адамдардың біздің ата бабаларымыз өзіңіз тілге тиек етіп отырған аруақ деген тақырыпқа келгенде бір мүлдем бұл тақырыпты бір ысырып тастағысы келетін көзқарасы бар. Енді адамдардың пікірі
Biz osu arvaq degen ataba arvağına Kur'an bağıştap, o arvaq deyip janağı soğısqa tandap şıkkan, jetelpegin taratkan ataba arvağı deyip sinip osunday Kur'an bağıştaydı, sonunda eldin urpağı edik. Bugünkü günü sol pikirde teriske şağırgısı keletindir köp. Bas imamımız bol tırgıda bir sol suraqtarga toytarıs beretindey, jaqsı bir oylı jawabın berse degen suraqtar dalga tarttı. Senin mesele, Allah'a senu, kalay senu gerek, arvaqqa kalay senu gerek. Жалпы арвақ деген қалай адам бөлгеннен кейін оны жаны ажырайды. Арвақтар барзақ әлем. Біз не істейміз? Алла Тағалаға синат, мешіттер салған, жағы бейшенбі жұмаларда Құран оқытып ата-бабамыз рухтарына, арвақтарға Құран бағыштаймыз. Өткен олар біздің дұғаларымызға мұқтаж дейді. Соның атын айтып тұрып, жақ қатым Құрандар оқиды, дұғалар оқиды. Біз соларға тұрған Құран бағыштаймыз, оларға сауабын бағыштаймыз. Аллаға сыйынып. Әруақты құрметтеген халықпыз. Әруаққа еш уақытта қазақ тілі тегізбеген, тегізбейміз де ата-бабаларымыздың әруақтарын. Біздің аталарымызды, әжелерімізді айтқан кезде бізді рухтанады біздің қазақ. Өйткені біз сондай енді өзі шығыстың ішіндегі біз қазақ халқы сондай бір халықпыз ғой енді ана. Ал бірақ енді қазіргі таңда енді әруақты құрметтеу бір басқа, оған табынып құлшылық жасап кету бір басқа. Соның екеуін аражігін ажыратама қалады кейбір кезде. Оны шынымен де, мынау қазір білесіздер ғой, емші дейді, басқа бір құмалақшы дейді, неше түрлі нәрселер де бар. Ата-бабаның аруағын жамылады да, менің атам бүйтіп айтып жатыр, менің атам сөйтіп айтып, сөйтіп адамдарды апарып мына қабірге түнетеді, болмаса бір шырақ жақтырады, андай қылады, басқа нәрселерді, мына дінге қатысы жоқ, біздің ата-бабамыз ұстанбаған нәрселерді істетеді. Біз енді сіз ойлаңызшы. Жаңа мен сізге айтып отырмын ғой, біздің бабаларымыз ғой сол жаңа мен магистрлық диссертация қорғап тұрған арабтарға арабша түсіндірме сөздік жазған ғалымдар бар. Ол тіл мәселесінде, ал ислами ғалымдарымыз осы Орта Азия, мынау оның ішінде біздің мынау қазақтың топырағынан шыққан мынау сығанақ бар, отырар бар, Тараз өлкелерінен шыққан қаншама ғұлама ғалымдар бар, еңбектер жазған ғұлама. Сол адамдар адасады деп ойлайсыз ба? Адаспайды ғой олар. Олар жолдары бар көрсеткен. Және ол жаңағы нәрселерді мақұлдайды деп ойлайсыз ба? Оның еңбегіне қарап отырсаңыз, жаңағыдай істеп атқан қазіргі таңдағы міне істеп біреудің айтқанын істеп неше түрлі дінге қарсы әрекет істеп жатқан, әруақтың атын жамылып неше түрлі теріс әрекет жасап жатқандар олар қолдайды деп айта алмаймын мен. Адастырып жатқандар бар деп айтып қалдыңыз. Осы бүгінгі күні мынау жиі белең алып кеткен қоғамдағы өзін психолог, коучпын деп жариялайтын көптеген белсенді адамдар, әлеуметтік желідегі блогерлер, вайнерлердің өздері осы біздің Құранның хадистерін, аяттарын өздеріне икемді деген тұстарын кесіп, мынау TikTok желісі, Instagram желісінде өздерінің бір жасап жүрген әрекетін ақтап алғысы келетіндей бір алғышарт ретінде пайдаланатынын жиі байқап жүрміз. Бұл діни тұрғыдан қаншалықты орынды? Енді барлығына бірдей кей жақпаймыз енді, ше, бірақ бұл мысалға бір қарап отырсақ, мынау өзінің артынан оқырманды ертудің бір әдемі тиімді әдісі секілді, яғни контент қалыптастыру дейміз ғой, сол кезде Алланың ауызға ала отырып, Құран хадистің өзінде осылай деген, біз сол ізбен міне сізді бағыттап келе жатырмыз деген сияқты бір нұсқауларды жай ғана астыртын беріп өтеді. Қазіргі таңда мынау жарнама, кімнің жарнамасы үлкен, көп соны мәшһүр дейді ғой, танымалдылығы үлкен, соның сөзі дұрыс болып қалыптасып қалған психология қана халыққа. Соны тыңдайды, ол оның өмір баянына ешкім үңіліп жатқан жоқ. Ол қаяқта оқыды, ол мектепті қалай оқыды, ол университетті, оның мамандығы қандай, қандай білім иесі, оның интеллектуал қандай, оның жан жағындағылармен қарым қатынасы, оның өткен өмірі, мына өткізіп жатқан өмірі қандай нәрсе. Онымен ешқандай жоқ. Кейбіреулер қазір мысалы бизнесмендер бір кезінде өздері қылмыстық жолдарда болмаса жаңағыдай бір ақшаның басқа бір нәрселерді істеген нелері бар артында, бірақ солар қазір қалай бизнес жасауды үйретеді адамға. Соған адамдар пәленбай миллион ақшасын төлеп барып қатысып соны тыңдап отырады, соны жүргізеді. Болмаса жаңағыдай секілді өзі тұрмыс құрмаған әлі, бірақ жаңағы отбасылық жаңағы кеңес береді адамды қалай тұру керек, ол өзі басынан өткермеген нәрсені қалай айтам адам біреуге. Біздің дінде айтады ғой, лима тақулуна ма ла тафғалуна, өзіңнің жасамайтынды, істемейтінді неге біреуге айтасың дейді дінімізде. Сол секілді адам деген өзі оны көрмесе, оны істемесе, сол нәрселерді айналып келгенде әркім өзінің өміріне жауапты ғой. Сондықтан мен қайда баратырмын, кімді тыңдап жатырмын, оныкі қандай нәрсе дегенге шамалы өзіне пысық болса. Бізде қазіргі көрермен жалпы
халык, ел, жастар бир нерсени түшүнү керек да. Оган адамга мисалы не керек сизге? Сизге дин керек па? Сиз дин ийесинен барып сурау керек да, ал диний маселени. Иә. Оны же коучер, тренер деген одан диний маселе сура алмайт. Диний маселе өзүн диндин ийелеринен барып, сонун ғалымдардан, диндин устаздарынан барып суралат. А сол секилде мисалга сиз ауырсаңыз, сиз барып дәрігерге барасыз го, ауырдым деп. Оны барып басқа бір адамнан көшедегі болмаса бір психологтан басқа нәрседен сұрамайсыз. Yeah. Сол секілді нәрселер ал жаңағыдай мотивациялық тренинг деген бір басқа жаңағыдай сіздің жеке өміріңіз, ұстанымыңыз, жаңа ойлау, сену Аллаға, құлшылығыңызға басқа нәрсені оны араластыруға басқа оны адам енді өзі сақтану керек деп ойлаймын. Жалпы бүгінде дін тақырыбына қатысты сөз болған кезде қоғамда бір кереғар екідай пікірді жиі байқаймыз. Бұрындары дін деген бір өте аяулы ұғым, нәзік тақырып, оған кез келгеннің шама-шарқы жете бермейтіндей үрке қарап бір тісі батпай тұратын. Бүгін қоғам дін десе не Алатайдай бөлініп шулай жөнеледі, не болмаса қолын бір сілтейтіндер, бір сілтейтіндердің де қатары көбейді. Осы тұрғыдан келгенде біз қалай бұл ахуалға жеттік? Қай тұрғыда біздің кеткен қателігіміз бар? Бәлкім осы діни дінге қоғамның көзқарасын бұрамыз деп жүріп, бір уағыздарды жиілетіп алып, осы бүгінгі әлеуметтік желі қарқын алған кезеңде бір арзандатып алған жоқпыз ба? Құнын деген алаңдаушылық туындайды. Сіздің айтарыңыз бұл тұрғыда? Енді бұл діни енді егемендік алғаннан кейін міне дініміз келді ғой. Бәріміз дінді ұстандық, ел халық болды. Әрине енді барлық көпшілік болғаннан кейін ішінде бұрысы болады, дұрысы болады, жаңа адасып атады, адаспай атады деген секілді ғой. Бірақ қазіргі таңдағы бұл ислам дінін бір сынап мінеп неше түрлі мін тағып атқандардың өзі бір тарап бір жақты адамдар емес екі үш топ бар деп ойлаймын. Соның бірі енді шынымен де біреуі осы дінді ұстанып жүрген біз секілді менің әріптестерім болсын мұсылман қарапайым жамағаты мешіттегілер болсын. Енді мына дінді осылай екен деп қалады, болмаса өзінің сезіміне Алланы тапқаннан кейін ол нәрсені Аллаға құлшылық жасап, Аллаға иман келтірген адамның ол сезімі бөлек нәрсе, оны соны атқарып жүрген адам ғана сезіне алады. Алламен оңаша қалу, дұға жасау, құлшылық жасау деген нәрселерді ол керемет сезімдер. Сол нәрселерді адам ең бірінші сол сезім пайда болып, соны тапқан кезде адам өзінің сезімінде кейбір адам еге бола алмай қалады да, бүкіліне бәріне насихаттап, дінді тықпалай береді. Ағайын туысқаны болсын, көрші көлем, сосын оны жек көріп кетеді. Ол неге мен тықпалай? Ол өйткені оған ондай сезім жоқ адамға, ол сезіммен келіп тұрған, ол күшті сезімде болады, сосын соны бәріне тыққысы келеді, айтқысы келеді, олар да сондайға келсе екен дейді, тура жол тапса екен дейді да, сөйтіп оны жаңағыдай адамды шаршатып жіберуі мүмкін жанындағы адамды. Ондай нәрселер де болады. Сосын кейде кері жаңа ықпалын тигізеді. Кемшіліктер жасап қалуы мүмкін. Діни білімі тайыз болып осылай деп соға беруі мүмкін. Ой, осылай мынандай деп сөйтіп адамдарға кесір тиеді да содан. Сол үшін үндемеңдер, тыныш отырыңдар, жалпы дін мәселесінде де білетін адамдардан сұраңдар деп көп біздің дінімізде де сол насихат айтады. Екінші нәрсе әдейілеп осы ислам дініне кесірін күйе жағатын кәдімгі топ бар. Ол белгілі әлеуметтік желіде, ол арнайы неше түрлі оқиғалар ойлап табады, адамдар соған әсері, соған күні бойы жауап беріп отырады. Кешеде бір мәһір деді мынау үйленгенге байланысты осы әлеуметтік желіде. Оның ар жағындағы бір историяны құрастырып біреу жазды оқиғаны. Оның ар жағында кейіпкерін таба алмайды ешкім. Қайда енді сол кейіпкер? Сол кейіпкер жоқ. Сол кейіпкерді білмейді, таппайды, бірақ сондай нәрсе болды дейді да, оны барлық оған біз кәдімгі жауап береміз сол нәрсеге. Негізінде мынандай. Сол секілді бұл дінге әдейі бұл ислам дінінен бір қазақты бөлу процесі ғой жүріп жатырған. Оны арнайы топ бар. Іргесін сөгіп, оны неше түрлі нәрсені айтады. Мынау бізде кезінде көк тәңірге табынған дейді, басқа дейді, анау дейді, мынау дейді, бөліп қазақты ислам дінінен бөліп жатыр. Сол сөйтіп имам молдаларды, мынау қазір діннің қызметкерлерін бір құбыжық қылып көрсетеді. Сондай бір адамдардың процесс жүріп жатыр. Оны діннен адамды ажырату деген нәрсе. Адамның наным сеніміне шүбә келтіру. Ол топтардың артында үлкен бір алпауыт мемлекеттер де болуы мүмкін. Ол мұсылман дінінен айырып жатыр. Басқа дін өкілдерінің біздің қарагөз қазақтарымыз басқа дінге өтіп кетіп жатыр.
Бұның бәрі адамның қарны ашып қазмыдай уайымдайтын нәрсе, Ол бір күнде ол үлкен сондай жүйелі, түрде болып жатқан нәрселер. Екіншіден енді бұл имам діни қызметкер, ол дінді айтқан кезде діни қызметкер тұр. Біз имамдарды адамдар жасы айтқандай, ол баяғы остан 10 жыл бұрын, 5 жыл бұрын тіпті кәдімгідей тыңдайтын еді. Не айтады? Соған ұйып тыңдап, соған не айтады? Соған тоқтайтын еді. Қазіргі уақытта оған тоқтамайтын болды. Керісінше, неше түрлі саяси болсын, басқа болсын, нәрселер ажала жауап болып, басқа нәрселермен адамдарды тыңдамауға сондай нәрсеге келді де. Ол тек қана ол қазіргі таңда ол имамдарды ғана емес, тек қана соңғы бір қалғандар қазір халықтың тұратыны сол имамдардан, ал онда да артында ол имамнан емес, Алладан қорқып, Алладан ұялып, Алланың дініне тоқтап, имамдардың сөзін тыңдап тұратын. Қазір одан да қалдырып баратыр. Бұл да бір басқа бір топ деп ойлаймын енді бұл. Ол енді оның ол бір діни емес, басқа бір саяси топ болуы мүмкін. Тыңдайтын жастарымыздың тыңдайтын адам қалмайды. Қазір үлкенді де сыйламайды. Иә. Ата әжені де сыйламайды. Сөзіне тұрмайды. Зиялы қауымның да абыройын түсіріп болды. О, енді им осы дін өкілдері біздің де сол нәрсені түсіріп жатыр. Сонда айналып келгенде бір 5 жылдан кейін бір ештемені қасиет санамайтын, ештемеге бір өзіне бір үлгі өнеге қылмайтын бір кәдімгі дүбара сондай бір нені қалыптастырып жатыр да қоғамды. Қазаққа қадірлі адам қалдырмайтын бір сондай ұстаным бар секілді, иә. Біз кезінде деген қазақтың несінде, оны мысалға сіздер әйел адамсыздар, сіздер әйел тақырыбында да қазір көптеген мысалға әйелдерді бар да. Иә. Неше түрлі сөздер қозғалып жатыр. Мысалға әйелдің құқығын, біз әйелдің исламда ең нағыз исламда ғой әйелдің құқығын қорғайтын. Жәннатты ананың аяғы астында деп қойғаннан кейін нақ түсінуге болады. Бірақ ол сөз сол. Жәннат ананың аяғы астында деген ол әйел төбе көтеріп қойған. Ананың қарызын Меккеге жіберіп апарсаң да құтыла алмайды деген нәрселердің бәрі біздің қазақтан нәрсе. Ал сондай бола тұра, сол нәрселерді көре тұра біз қандай зорлық зомбылық көріп жатады дейді қазақ. Жоқ, ол ондай нәрсе емес. Нәрсе мына дінде де айтады. Әркім өз ісімен айналысқан уақытта береке болады дейді. Ал әркім өз ісімен айналыспаған уақытта қоғамда дисбаланс болады. Несіне? Сол секілді әйел адам, мысалға, өзінің әйелдік міндеттері бар ғой дүниеге келгенде әйел адамның. Ол мысалға күйеуге шығу, ол бала сүю, бала тәрбиелеу және ол білім алу, жұмыс істеу деген ол қосымша нәрселер оның. Оның несіне қарай білім алу ол міндетті, әйелге парызға міндетті білімді. Ал енді жұмыс жасау ол өзіңіздің балаңыздың өзіңіздің үлгергеніңізге қарай жасай бересіз қосымша. Сол нәрселерді қазір керісінше үгіттеу нәрселер болады. Қарап отырсаң, кәдімгідей бүйтпе, үйде отырма, жұмыс істе, басқа нәрсе. Ал ең әйел адам үшін, жалпы ер адам үшін ең бақытты нәрсе ол өзіңнің балаңды тәрбиелеу емес па? Біреуге апарып балаңды тәрбиелеу емес. Әр ата-ана өмірге алып келген баласына жауапты болғаннан кейін соны өзің тәрбиелесең, сенен артық тәрбиелей ала ма ол? Мысалға балабақшадағы басқа нәрселер. Сіз ғой ең бірінші аналық мейіріміңізді беретін. Сол нәрселердің өзіне әйелдердің мысалға орнын алмастырып жатыр да, жаңа еркек пен әйел бірдей болу керек. Дұрыс, ол нәрселердің барлығын біз қолдайды. Бірақ соны бір ақыл жүгіртпей жатыр қазіргі жастарымыз. Тіпті сөйтіп қазір отырып қалған қаншама қыздарымыз бар. Күйеуге шыға алмай, иә, заманауи боламыз. Мына нәрселерге құлақ асамыз деп өзінің шынайы бақытын таба алмай, әйелдік бақытқа ештеме жетпейді ғой. Оның үстіне қазіргі біздің аузымызды ашатын батыс мәдениеті. Өйткені дамыған ел материалдық тұрғыдан дамығыды, оған ешкім оған қарсы келмейді. Бірақ руханияты азып жатыр олардың. Еркек пен еркектің, әйел мен әйелдің қосылуы, еркек пен еркек бір семьяда тұрып баланы асырап алу, соған рұқсат беру заңдық тұрғыда. Кішкентай өмірге келген баланы, мынау детдомда мынау өседі ғой, балалар үйіндегі әке шешесі қалған балдар, соларды асырап алу құқығын беріп тұр. Соны еркек пен еркек бір үйде тұрып жатырған, сол баланы асырап алады, оны естігесе біздің қазақта ол деген өмір бар, ол азғандықтың көрі. Мен айтып жатсам қазір оны, сендер мұсылмандарың керек емес, араб құлдарың анау деген азып жатыр, Ауғанстан мынандай болып жатыр деп дамымай қалған мемлекеттерді көрсетеді. Ол мұсылман мемлекеттер емес қой, дамымай қалған жалғыз. Басқа діндердің де ұстанатын мемлекеттер бар, дамымай қалған Ауғанстан секілді. Өте әлсіз, ол жалғыз емес. Бірақ сондай біздің өткені, біздің не, біздің ата бабаларымыз
İslam dinin o basta ustandı. Özünün akıl parasatı men, akıl oyumen ustandı onu. Onu bir korkup, Araplardan kelgen kezde, oybay mına dep, Nayzanın ışın men jaqılıştın yüzünden korkup bolmıştan. Özleri kel, bizim dünya tanımızga, bizim o yerdeki senimizge eşkinde karşılığı yok. Şınımen de qarap bärin iman keltirdi. Kur'an, Muhammed'tin şınımen de al paygamber sonu keltirdi, ustadı. Сөйтіп баладан атадан балаға мирас қылып сол дин осы кезге дейін келді. Кеше кеңес дәуірінде 70-80 жыл ғана ажырасып қалды. Сол уақытта дүниеге келген поколение дейді ғой жаңағыдай. Сол иә бір ұрпақтың соны динсіз болып қалды кейбірлер. Түсінбейді. Әлімге дейін маған мысалға ақсақалдарымыз бар, үлкендеріміз бар, Аллаға сенім жоқ жүрегінде. Сенбейді. Сөйтіп болған бұл мына мешіттер тұрғызу O жерге барып адамдардың жиналып оқылса бір әшейін бір нәрсе болып көрінеді оның түсінігінде. Сөйтіп кеуірді тілде тегізіп атады. Онда енді сенім жоқ болғаннан кейін бұның пайдасы жоқ деп ойлайды. Бірақ ол пайдасы жоқ болса дүние жүзінің 3-тен 1 осы дінді ұстана ма? Әрине. Иә, ол кәдімгі. Бұл енді жалпы мынау исламның күллі ізгі қағидасын жалпы мынау әлем елдері мойындап жатқан, тәнті болып жатқан біздің бір имандылық халық шарттарынан сол бүгінгі өскелең ұл мен қызды не ғұрлым бездіру сияқты бір үлкен кер астыртын саясат. Иә, сондай нәрселер болады. Біз қайтсек өзімізді сақтай аламыз, қайтсек осы құндылықтарымыздан жырақ кетпейміз деген қорқыныш көңілде жоқ емес. Осы тұрғыда Болатбек мырза мен сұрағым келеді, соңғы сауал. Жалпы біз жан мен тәннен жаратылдық. Жан мен тән дейміз, рухқа айналамыз кейін деп жатамыз, иә? Жалпы осы жанды таза сақтау мейлінше әлгіндей қоғамдағы лас әрекеттерден, жаныңды кірлетіп алудан, бір жанға бисіналы түрде бір қандай да қиянат жасаудан сақтану үшін біздерге қандай қадамдар қажет? Енді біздің ислам дінінің негізі жаңа айтады ғой, қазіргі көп мынау тақырыптар гуманизм, адамгершілік тақырыбы. Енді біздің нағыз осы ислам дінінің қайбір пайғамбардың хадисін алсаңыз да, Құрандағы аяттарды алсаңыз да, соның барлығы осы жанның, адамның жанын тәрбиелейтін нәрселерді айтып тұрады. Пайғамбарымыздың мыңдаған хадисі бар осы адамның жүрегіне байланысты. Пайғамбар айтады, адамның денесінде бір кішкентай кесек ет бар дейді. Сол кесек ет таза болса, бүкіл денесі таза болады дейді. Ол жүрек дейді. Сол кесек тыныш болса, бүкіл адамның денесі тыныш болады дейді. Сонда айналып келгенде жүрек жа айтып отқан біздің енді жанымыз. Сол біздің ниетімізге қарай, ықыласқа қарай, мына адамның жүрегіне байланысты бүкіл іс әрекетімізде солай болады. Жүрегін тазартқан адам. Баяғы неде айтылады ғой бір пайғамбарымызға уақытында ғана бір адам қазір мен бірге жәннатта болатын адамды көрсетейін ба дегенде кім дегенде есіктен бір кісі кіріп келді. Міне мынау менімен бірге жәннатта болады дейді. Адам бәрі таң қалады. Бір жай адам қолын жуып дәрет алып келді. Екінші күнде соны айтады, үшінші күнде соны барып ізінен бір сахаба барып үйіне барып үш күн болып ананың үйіне барып қонады. Не істейді бұл соншама? Ол неге бұл кісі пайғамбармен жәннатта болады? Не бізден артық амал істейді? Қараса кәдімгі ешқандай амал жоқ. Біз сияқты бес уақыт намазы басқа артық нәрсесі жоқ. Сосын бірақ жататын кезде бірдеңе деп қолымен дұға жасайды. Сосын сұрайды, жататын кезде не айтасың? Сонда ол айтады, жататын кезде мен дұға тілемейді Алладан. Иә, Алла тағала мен ренжіткен адамдар болса, Алла мен кешірім сұраймын, мен Алла кешір мені. Және мені біреу ренжіткен болса, маған зұлым жасаса, мен солардың Алла сіздің сенің арасында бәрін кешіріп қойдым мен жүрегім деп түнде жүрегімді тазартып жатамын дейді. Содан соны алады, міне пайғамбар дәрежесін көтеріп жәннатта пайғамбар бірге болады деген. Бұдан алатынымыз не? Бұл адамның өзінің жүрегін тазалауға айналып келгенде. Кешірімшіл болу, мейірімді болу, қазіргі нағыз қоғамда жетіспей жатқан нәрсе сол. А оны кім біреуден оны көрмейді, әркім өзінен бастайды ғой. Өзінен бастау керек әркім. Құранда да Алла тағала айтады, әлбетте бір қауым өздерін өздері өзгертпейінше Алла тағала олардың жағдайын өзгертпейді дейді. Демек біз өзімізді өзіміз өзгертуіміз керек. Әркім өзінен бастау керек. Бірінші адамның өзі өзгеру үшін адамның санасын өзгерту керек. Санасы өзгерсе адам өзгереді. Адам өзгерсе сіздің жанұяңыз өзгереді, жанұяңыз қоғам өзгереді әрі. Сол біріне бірі байланысқан дүние ғой. Тан біздің дінімізде сол жүрек тәрбиесіне, кешірімшіл болуға, мейірімді болуға, Алланың разылығы деген, сауап деген, обал деген нәрселердің барлығымен біздің ата-бабаларымыз біздерді тәрбиеледі. Сол нәрсені бізде енді қазіргі таңда насихаттаймыз енді қолымыздан келгенше. Бұлай болса Болатбек мырза бізге алтын уақытыңызды бөліп осындай мазмұнды сұхбат өрбіткенімізге алғыс айтамыз. Әрине енді бір ғана жарты сағаттың еншісінде сізбен біз осынау үлкен дін деген күрделі тақырыпты оның аясындағы туындайтын мәселелерді талқылап тастамайтынымыз анық. Дегенмен осынау мұратты жолда
жаратқан істеріңізге береке берсін деп тілейміз. Аман жүріңіздер. Рахмет сіздерге де көп көп рахмет.